Қазақстан, Оңтүстік Корея. Сео Синкеонок, Бейбет Назара. В середине. Поприветствую. Желаю удачи. Сатыкли. Кошабет Агаян. Тағы да кеш жарық дейміз, қадірменді жанкүйер қауым. Алматы телеарнасы халықаралық деңгейдегі ережесіз жекпе-жек кешін одан ары қарай жалғастырады. Айтулы турнирдің басты жекпе-жегінде жерлесіміз Бейбіт Назаров пен оңтүстік кореялық шебер Сео Синкеон аралас жекпе-жектің бас тұжырымы бойынша әлем чемпиондығын алтын белбеуін сарапқа салу үшін шаршы алаңға шықты. Телеканал «Алматы» ведет трансляцию международного турнира по смешанным единоборствам. И вот наступила кульминация сегодняшнего вечера. Бой за звание чемпиона мира по версии Всемирного совета по абсолютным поединкам. На ринге гость из Кореи Сео Синкеонг и казахстанец Бейбут Назаров. Соперники достойны друг друга. Бейбут. Мне Бейбут Назаров бауырмыз. Қарсыласын ішіне өтіп атып ұрды жерге. Әрине, бұл жекпе-жекте бейбітке негізінен күреске арқа сүйеу қажет. Өйткені корейлік қарсыласы негізінен аяқпен жұмыс істейтіні белгілі, өйткені перевел соперника Бейбут партер, пытается нанести острые удары, вырывается. Я корейлік сұтылып шыққан жоқ, жоқ бірақ. Міне қоқындыру әдісіне салды. Помнишь, жекпе-жек әлемінде? Это попытка удушения. Ну, судя по правой руке корейского файтера, он в состоянии контролировать ситуацию. Гильотина әдісіне салды. Әрине, қылқындыру. Корейлік берілер емес әзірге. Өкінішті сатылып шықты. Сүреш қарсыластарды ажыратты. Наш гость из Кореи провел на ринге 18 боев и во всех из них одержал чистые победы. Міне тамаша. Блестяще. Жарайсың, бейбет. Сол қолымен соқ сесең келетті, қарсыласын сүрінген тізенін соғып. Бұратыла көшілікті бітірді бүгінгі шаруаны. Жарайсың, бейбет. Міне тамаша жеңіс. Әріптесім Андрей Лицов. И Бахтияр Аксеренкиев. Вы видите, как президент Всемирного совета по абсолютным поединкам Георгий Кобылянский сейчас вручит пояс чемпиона мира по этой версии казахстанскому бойцу Бейбуту Назарову.